Я Харлтан Хурмит Курермен. Салем, салем, достар. Екі күндік демалыстан соң таңғы студия қайта оралды. Я жаңапта жаңа белесерді бағындыруға жетелесін. Жағымды жаңалық көп болсын деп тілейміз. Я алдағы бір сағатта позитив сыйлауға дайынбыз. Ендеше таңғы студияны біз бастаймыз. Я, достар, бүгін 29 сәуір, дүйсенбі, аптаның алғашқы күні сәттілік сыйласын. Сәуір айының аяқталуына да санаулығана күн қалыпты. Бұл бүгін әлемде иммунологтар күн екен. Я, адамдық иммундық жүйесін зерттеуге атсалысатын барша мамандық иелерін кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз! Сонымен қатар, 29 сәуір баланың арманын орындайтын күн екен. О, қызық екен, е? Баланың қиялы шексіз ғой, ой, бой, кейде арманның арғымағына мініп, қиялдың көкжиегінен асатын сәттер болады. Иә, баланың арманы көп. Жалпы бұл мерекені 1980 жылы Америкалық қайырымдылық қоры бекіткен екен. И мерекенің мәні баланың арманына құлақ түріп, оны орындауға талпыну, достар. Иә, бүгін бар баларымның арманын орындайыншы. Орында, бар, орында. Ендеше, құрметті ата-аналар, бүгін сіздерде балаларыңызбен бір сәт тілдесіп, нені армандайтын сұраңызшы. Иә, егер балаңыздың арманы қол жетімді болса, онда орындауға тырысыңыздар. Өйткені баланың жарқын күлкісіне жетер еш нәрсе жоқ. Өте дұрыс айтасын, Әсет. Ал енді таңғы студионың кішкентай көрермендері нен армандайды екен? Біздің тілшілер сұрап көрді. Ендеше дәл қазір бейне материалға назар аударайық. Бүгін әлемде дүниежүзілік балалар тілегі күні аталып өтеді. Бұл мейрам 1980 жылдан бері Американың тілек білдір қайырымдылық қорының бастауымен бекітілген екен. Ал бүгінгі балалар тілегі қандай екенін қаламыздағы нөмірі 166 балабақшаның білдіршіндері айтты. Мен ана туралы сөйлеп салдым. Мен анам жақсы көрем. Мен анам қасында ауырмасын, қасында жүре берсін. Анашым мен анашым мәпелеп өсіргенін сенеді. Мейірім қандай керемет, анашым мен анашым. Аспабыз, ашық болсын, күніміз жарық болсын. Мама, ден сау болсын, жасын ұзақ болсын, балаң күшті болсын, онда болсын, тамақ күшті болсын, папаңыз ұспасын. Атамене барған соң, балаларын ұрпа. Мама маған ақшы бер тұршы, рахмет айтам. Анам, папам қып-қызу көлік алып кесен кен. Менің мамам маған күнде ақша беріп тұрсын, көп ақша беріп. Мен оған деген мамама ұтыс аяқтар алып берем, папама мотоцикл алып берем. Алматыда жамыр жаумаса екен, күн жылы болсын, тоғыздарым көп болсын. Елімізде әрдайым тыныстық болсын. Жаш, тез келсін, жамауыш көп болсын. Балалардың армандары өте бір қиялы деп айтсақ та болады. Қиялы. Иә, шынайылыққа жатуы да мүмкін, жатпауы да мүмкін. Әсет, сенде бала болдың, нені армандаушы едің? Бірінші, мен сені сұрайын деп едім соны. Жоқ, мен бірінші сені тисіп отырдың ғой бағана жарнамада. Не болды, көңіл күйің жоқ деп. Иә, айтып қалу керек оны. Енді бала кездегі армандардың көбісі, мысалы, орындалғанын қалап едім. Орындалған жоқ па? Иә. Не армандап едің? Супермен болам ба деген ғой. Мысалы. Сенікі енді шынымен де қиял ғажайып арман екен. Енді қиял ғажайыпқа толы болатын. Иә. Кішкентай кезімде тапшанда жатып, мысалы, кішкентай кезімде тапшанда жатып ұйықтап қаласың ғой. Иә. Жаздың кезінде жұлдыздарға қарап, сол кезде бір түсімде бір
кәдімгідей Супермен бір персонаж ғой, негізі былай қарап тұрсаң. Қызыл несі плащ болды өзім, иә, шатын. Соны киіп ап ұшып жүр екен. Содан арман кеткен Супермен боламын. Соған сенетінсің, иә? Соған сенетін мен кәдімгідей. Сол кезде апам айтатын, мен саған сол киімді алып беремін деп. Шасың ертең деп. Ол да бір арман. Енді қара, байқап тұрсаң, ол да ұшудың мақсаты ғой, негізі ұшу керек адамда. Енді Алматыға келіп, ұшу жүр, байқадың ба таңғы студияда? Иә, арманың орындалды деп есептейді. Арманым орындалды жалпы. Қиял ғажайып болса да, ол шынайылыққа кішкене болса да бір табан жақын деп есептейді. Реніш жоқ ондайға. Ал мен бала кезінде әйтеуір бір телевизорға шықсам екен деп армандайтын. Қазір телевизордың бетін бермей жүрмін ғой, байқадың ба десем. Телевизордың бетін емес, телевизордан түспей жүрсің сен. Иә, шынымен де бала кезімде әртіс болуды, не болмаса жүргізуші болуды, әнші болуды армандайтын. Әйтеуір телеарнада бір қызмет ететін жан болғым келетін. Енді сол арманым қазір орындалды. Негізі бала кездегі арман міндетті түрде орындалады. Айтады ғой, шын жыласа соқыр көзден жас ағады дейді. Сондықтан шынымен де армандау керек та. Сен сонда шын жыладың ба? Иә, жылаған жоқпын, құрсын десе. Жылап армандаған алдарыңызда. Бірақ кәдімгідей шынайы армандадым. Иә, жылап армандаған Перизат Алпыс. Сіздерге армандаңыздар, армандар орындалады, ең басы ниет түзу болсын. Ал қазір әлемдегі қызық жаңалықтарға назар аударайық, достар. Қайырлы таң, достар! Қызық жаңалықтар айдарында ең қызық жаңалықтар легін бөлісеміз. Қазіргі кезде табысы жоғары әрі үлкен сұранысқа ие маман иесі мобилографтар екені жасырын емес. Тіпті балабақшада видео түсірудің түрлі әдісін үйрететін болған. Қазіргі балақайлар шалқасынан жатып ақ жұмыс істейді екен. Шастапам на наулана, барып едім қыдырып, бір қошаққан алдым. Я-я, бұл біздің балалық шағымыздағы ең үздік ән. Ал қазір... Бұл ән қазіргі бүлдіршіндер арасындағы ең танымалы. 14 миллиардтан астам қаралым жинаған бұл туындының көрермендерінің арасында қазақстандық субъектер де бар. Тіпті әнді жаттап алып, орындап жүргендер де жеткілікті. Мама, папа, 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 мама, мама. 24 жастағы Хушнуз Алимжанова жұртшылықты таң қалдырған видеоны жариялады. Оның 2 жастағы Сәлім есімді ұлы жас аспаз. Анасының тамақ дайындағанына қарап өскен бала жеңіл желпі тамақтарды дайындап үйренген екен. Алғашында түрлі азық түлікті араластырудан бастаған екен. Ал қазір дайын аспаз. Ендеше қолынан бал тамған балақайға назар салайық. Бал бүлдіршіндердің қызығы таусылар емес. Мектеп табалдырығын аттаған балалардың бір-біріне деген қамқорлығы мен сүйіспеншілігі тым ерекше. Димаш елімізді әлемге танытып бастаса, оны қостаған өнер иелері де жетерлік. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Адхан отандық әнші Ұлан Қатыр Қамиевтің дискотека әніне билеген видеосын жариялады. Ол өзінің немересімен бірге түскен. Бұл видео 500 мыңнан астам қаралым жинаған екен. Ендеше бізді көрейік. Ой,
мына ару халық әнін орындап, даусымен шетелдіктерді қайран қалдырған. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен сәттігі деген осы шығар. Махаббаты ескірмеген ата мен әже желі қолданушыларын сүйсінтті. Әжейдің жаңа көлігіне таң қалған ата есінен таң қалған сияқты. Атаның қылығы мен махаббатына қызыққан көпшілік неткен керемет. Ата жарайсыз, нағыз ердің махаббаты осындай болады деп жазуда. Ал достар, бүгінге қызық жаңалықтар Легосымен тәмам. Келесі кездескенше, сау болыңыздар. Ой, Аружанның бейне сюжеттері өте қызықты болады, байқадыңыздар ма? Иә, енді қызықты жаңалықтар болғаннан кейін өңшең қызықтарды тізіп бізге сізге көрсетіп берді. Енді барша дәл қазір ұйқысынан оянып, таңғы асын ішіп отырған көрермендерге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Біреуі ботқа жеп жатқан шығар, біреуі жұмыртқа қуырып жеп жатқан шығар, біреуі тіпті жай ғана кофе мен біз сияқты печенье жеп жатқан шығар, иә? Бұл негізі тәуекелдің печенькалары ғой. Біле білсеңіздер. Әйтеуір астарыңыз дәмді болып, бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын деп тілейміз. Иә, достар, ал қазір шағын жарнама арнамыздан алыстамаңыздар. Көктемнің жайма шуақ күнінде сәттілік пен позитив серігіңізге айналсын. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Студияда мен Әсет Арсанбек және де менің кереметтей әріптесім, мақтайыншы, бүгін көңіл күйі сәл бір түрлі болып тұрған сияқты. Екеуміз жарнама барысында біраз сөзге ұрсып алдық. Перизат Алпыс. Ризасың ба? Ризамын. Сен мені сүйікті әріптесімсің ғой. Мен де сенің қатты жақсы көремін ғой. Бүгін сағат алыпты. Әрі қарай жалғастырайық. Бүгін бір бірімізге махаббатымыз білдіріп жатырмыз. Күнтізбеде 29 сәуір, дүйсенбі, 1982 жылы ЮНЕСКО-ның шешімімен 29 сәуір халықаралық би күні болып бекітілді. Бұл күн француз балетмейстері, хореография өнерінің теоретигі Жан-Жорж Новерттің туған күнімен тұспа-тұс келген. Бүгін әлемнің бір қатар елінде би байқаулары мен кештері, түрлі шоулар ұйымдастырылады. Халықаралық би күніне орай, бүгін таңғы студияның төріне Алтынай мемлекеттік халық би ансамблінің көркемдік жетекшісі, хореограф Бекзат Ағияр Мырзаны шақырдық, және де Аяру мен Аружанды қоса шақырдық. Ой, қарсалайы! Қарсалайы қонағымыз. Құзармен білесем, ой, бәрекелді, жайғасыңыздар. Кеше той жүргізбедік, бүгінде той болып тұр енді. Керемет, бишілермен таңды бастаған қандай керемет, е? Е, күшті біледік. Бірден кірісіп билеп кетті. Әдетте бізге келетін қонақтар кішкене қорқып, бұлай, ұялып тұрады, білейін ба, білемейін ба, білейін ба, білемейін ба деп тұрады. Сіздер бірден өстіп кетесіздер. Әдетте бұл енді мейрамда қалай атап өтесіздер өздеріңіз? Енді әрбір күніміз біздің мерекеге толы.
Дейтурғап менде біздің бүгінгі кәсіби мерекеміз біз үшін бір керемет күндердің бірі. Бірақ енді бұл күн енді бізде демалыс жоқ. Өйткені мерекеде біз халқы көңіл күй сұлауымыз керек. Сондықтан кәсіби мерекеміз біз үшін өте керемет күндердің бірі. Жоғары деңгейде барымызды салып атап өтуге тырысамыз. Бәрекелді. Бізде мінекей сіздерді елеп ескеріп, эфирімізге шақырып, құттықтап кетейік деп отырмыз. Бәрекелді, рахмет. Ал енді Алтынай би ансамблінің тарихы өте тереңде жатыр. Мемлекеттік би ансамблі, иә? Жалпы бұл ансамбліде қанша қыз бар? Мемлекеттік Алтынай би ансамблі, Алла қаласа, келер жылы 40 жыл толады. 85-ші жылы қоғам қайраткері, өнертанушы, этнограф, ғалым Өзбекәлі Жәнібеков ағамыздың бастамасымен осы Алматы қаласында Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының жанынан Алтынай деген атпен халық биі республикамыздағы бірден бір халық би ансамблі болып құрылды. Бүгінде біздің 30-ға жуық бишілеріміз бар. Енді қыздармен сөйлесейік, мен қыздармен сөйлесейін. Қыздармен сөйлесейінші. Ал? Әсел. Әсел? Айару. Айару, е? Е, қуаныштың. Майысу кетті. Енді бұл ансамбльге қашан келдіңіздер, қалай келдіңіздер деген сұрақ қой мен. Қалай өттіңіздер, кастинг болу ма сіздерде? Іріктеу болды ма деген сұрақ. Я әрине кастинг болады. Жалпы мен 2 жылға жуықтай уақыт жұмыс істеп жүрмін Алтынай би ансамблінде. Жұмыс өте қиын, кастингте өте қатал өтеді, және ол жақта мемлекеттік ансамбль болғандықтан профессионалды түрде кәдімгідей балетмейстер, біздің көркемдік жетекшіміз өзі жақсылап қарайды. Иә, айтып ал. Қазір эфирде айтып ал. Бәрін айтып ал. Бәрін айтып ал. Бүгін халықаралық би күні, одан кейін. Айтуға рұқсат. Иә, айтуға рұқсат. Көрдіңіздер. Ал? Айару. Негізі кастинг болды. Мен де ансамбльге келгеніме 2 жылдан асты. Осы Әселмен бірге келдім. Кастинг қиын болды. Көп деген конкуренттер болады бізге қарсы. Енді ол жерде өзіңді деңгейіңді көрсету болады. Көптеген қиындықтардан өттік енді кастингте осы шақта. Енді еңбегімізді сіңдіріп жатырмыз. Алтынай ансамбльде өзімізге керек дүниені де алып жатырмыз. Жалпы мұрабилер көп болғандықтан бізде салт-дәстүрге сай келеді ғой. Жалпы өзімізге сіңдіретін әлі талай нелеріміз бар. Жұмыс көп. Бәрекелді. Енді қазақ биі деп айтып жатырмыз ғой. Қазақ биі деген кезде ең бірінші еске қамажай, қара жорға еске түседі. Басқа биді мен білмеймеді. Аққу деген би тойларда билетіп жатады. Жалпы зерттелмеген бір қазақ биі бар ма? Әрине, жалпы би өнердің өзі қиында қызық, сұлуда әсем, қиындығы мен қызығы қатар жүретін өнер ғой. Ол би өнер өте бір тазалықты қажет етеді. Би өнерінің ар жағында қазақтың бүкіл мәдениеті, болмысы, салт-дәстүрі, әдет ғұрпының барлығы қамтылып жатыр деп айтуға болады. Бүгінгі күнде осы Алтынай би ансамблінің репертуарында көптеген қазақтың салт-дәстүрге байланысты мұра билеріміз өте көп. Мысалы, біздің киіз басу билеріміз, қыздың жаңағы ұзатылып шығатын кездегі қоштасу биі деп айтуға болады. Жігіттердің нағыз ат үстінде ойнаған батырлық рухын бейнелейтін керемет тақырыптағы билеріміз өте көп. Бүгінгі күнде енді би өнердің өзі біз халықтан аламыз ғой. Тұрмыстық салт-дәстүрден аламыз, тұрмыстан аламыз. Сондықтан да енді осы халық арасында кеңінен таралып жүрген жаңағы сайт өткен қамажай, бүгінгі күнде қазір тойларда болсын, сахнада болсын, көп биленіп жүрген біздің буын биіміз, енді қара жорға деп аталады. Осы билер халық арасында кеңінен таралған. Дей тұрғанмен де қазақтың әу баста жаңағы аю биі деген болған, ортеке биі деген болған. Ортекені білген. Міне осындай билер өкінішке орай бүгінгі күнде сахнаға көп шықпай жүр.
жалпы енді бидің тақырыптары өте көп. Оны енді бейнеліп, халыққа жеткізуге мүмкіндіктер бар. Бірақ халыққа көп насихатталып жүрген осы қазіргі күнде енді қазақтың тойының өзі тойдумансыз, әнсіз, бисіз өтпейді ғой. Сондықтан да осы буын биі қазір кеңінен таралып жүр. Иә, жаңағы сайт өткен аққу биінің өзі біздің қыздарымыз сызылтып билегенде шыны керек, оған енді өзіміздің қазақ емес, бүкіл әлем жұрты болып биімізге өте жоғары баға беріп, жоғары бағасын беріп жатады. Сондықтан әлі жарыққа шықпай жатқан, насихатталмай жатқан, зерттелмей жатқан біздің мұраларымыз өте көп. Сіздер сол биді билеп жатырсыздар ма? Әрине, шетелге барған кезде сол билерді білесіздер ма? Әрине, біздің репертуарымызда бұл енді жаңа айтып өттім ғой, 85-ші жылы осы ансамбль алғаш құрылған кезде қазақ би өнерінің мектебін қалыптастырушы, қазақ би өнерінің негізін қалаушылар, би падишасы Шара Жиенқұл апамыз, қазақ би өнерінің тұңғыш кәсіби би қоюшысы Дәурен Әбіров ағаларымыздың, Меңтай Тілеубаев ағаларымыздың, Жанат Байдаралин ағаларымыздың көптеген билері осы ансамбльдің репертуарына енді. Бұл билердің өзі, жаңа айтып қой, нағыз өмірден алынған, көріп отырсаңыз, әрбір бидің өзінде үлкен тарих жатыр. Соның ішінде жаңағы қыздардың сызылып билейтін кербез биі, кербез бидің ішінде де бүкіл қыздардың болмысы, жаңағы киіз басу, ұршық иіру, мысалы, қыздардың әдемі бір мінезі, осының барлығы осы бидің ішінде суреттеледі. Кесемен билейтін бар еді ғой? Иә, кесемен де билеуге болады. Сен биші болғансың ба кезінде? Иә. Сондықтан енді репертуарда билер көп. Біз әрбір үлкен концерттерде болсын, шетелге шыққанда әсіресе осы өзіміздің қазақтың бет-бейнесін, болымысын көрсететін осындай ұлттық мұра билерімізді көбірек көрсетуге тырысамыз. Осындай әдемі киімдерімізбен, керемет жаңағы билерімізбен, өзге елдерге жаңа гастрольдік сапармен барған кезде әрине бірден біздің қазақ екенімізді, біздің ұлтымыздың мәдениетін осы би арқылы олар түсініп біліп өте жоғары бағалап жатады. Енді қазір қалай айтсақ болады, өкінішке орай дейміз әлі қалай айтамыз. Қазір кезде қазақша би десек той думандарда көп болады, тойларда мысалы. Енді той деңгейінде қалып қойған жоқ шығар деп ойлаймын мен. Насихатты қалай болып жатыр қазір? Енді би өнерінің өзі өте қиын өнер. Ең бір қазіргі мәселе бұл би өнерінің орындаушылары тапшы деп айтуға болады. Өйткені біздің бишілер, олар қалай айтсам екен, өте бір жаңа кастинг дейді ғой, енді осындайлардан өтеді. Ол бишінің болмысы, дене бітімі сай болу керек, оның жаңа білімі бар. Одан кейінгі қазіргі уақыттағы жалпы біз енді жоғары жаққа ұсыныс тастап жатырмыз. Бұл бишілердің зейнетке шығу мәселесі. Мысалы, әрине, енді қазіргі зейнетке шығу қанша жас? Мысалы, 60-63 жас десек, бізде сол 60-63-ке дейін мысалы билеуге міндеттіміз. Бірақ енді ондай жасқа келген кезде бишілердің кез келгені сахнада жүріп, халыққа өнер көрсетуі мүмкін қиынға соғатын шығар, мүмкін емес деген дүние. Сондықтан осы мәселенде әлі нақты шешімін тапқан жоқ. Бұл тәуелсіздігімізге дейін бишілердің еңбек өтілі 20 жыл болған кезде пенсияға шығатын. Бұл енді жаңа біздің мына Өзбекстан, көрші елдерімізде осы әлі сақталған. Бұл енді бізде әлі іске асқан жоқ дей тұрғанмен де, әрбір бишінің енді арманы ғой, ол енді өзінің сүйіп алған мамандығы. Сондықтан енді шамасының келісінше осы өнерді арқалап еңбек етіп, әйтеуір халыққа өнерін көрсетіп жатады. Зейнетке абыроймен шықса дейсіз ғой. Енді қыздар, сіздерден сұрағым келіп отыр, осы екі жыл болды жұмыс істегендеріңізге, қандай шетелдерді араладыңыздар, қайда болдыңыздар? Қандай жетістіктер бар? Қандай жетістіктерге жеттіңіздер? Қыздардан сұрайық. Енді мен айтып кетейін бұл жерде. Екі жыл болды ғой жұмыс істегенде. Бұл қыздарымыз енді қазір жұмыс жасап атқанда екі жыл болды деп отыр ғой. Осы екі жыл бұрын жаңағы біздің президентіміздің жарлығымен
Алматы облысы, Жетісу облысы болып екеге бөлінді ғой. Бұл Алтынай ансамблының тарихы өте бір қиын кезеңдерде болды. Қиын әрі қызықты сәттері болды. 1985 жылы осы Алматы қаласында құрылды. Осы Алматы қаласында 15 жылдай жұмыс жасап, кейін 2002 жылы елбасымыздың жаңағы жарлығымен Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласына көшті ғой. Сол кезде сол құрам осы Алматы қаласында қалып қойды да, 2002 жылы Талдықорған қаласынан осы ансамбльге қайтадан жаңадан бишілерді жинады. Жан жақтан бишілерді жинап, сол Талдықорған қаласында 20 жыл, 19 жылдай осы Алтынай ансамблі өзінің өнерін халыққа көрсетті. Ал енді 2 жыл бұрын президентіміздің жарлығымен тағы да Алматы облысы, Жетісу облысы деп екіге бөлген кезде осы Сүйінбай филармониясы жаңа облысымыздың орталығы Қонаев қаласына көшіп келді. Сол кездегі бишілеріміздің барлығы Талдықорған қаласындағы 95% деп айтсам болатын шығар, сол Талдықорған қаласында қалып қойды. Шетелге шыққан бишілер сол жақта қалып қойды да, біз Алтынай айтқан кезде үшінші кезең дейміз ғой енді. Үшінші дәуірі. Жаңа толқын. Үшінші дәуірін осы қазір енді Алматы қаласында тұрып жатыр Алтынай ансамблі. Біз қайтадан нөлден бастадық деп айтуға болады. Бүкіл бишілерімізді жаңаладық. Көшпенділер кинофильмі есіме түсіп кетті ғой. Тура солай кастинг жасап, осы 2 жыл бұрын бүкіл ансамбльдің жаңағы бүгінгі құрамын біз жаңадан алып, осы қайтадан Алтынай ансамблін өмірге қайтадан алып келдік деп айтуға болады. Сонда қарашы, 2 жыл бұрын қыздар келмей ма? Осы топқа келмей ма? Сол кезде 40 жылдық еңбекті олар айналайын-ау, соның бәрін көрсету керек қой. Содан айтып отыр ғой, қиын деп. Қинап жүрген ғой. Әрине, енді бүгінгі күнде репертуарымызда 100-ге жуық билеріміз бар. Мұра билеріміз бар, дәстүрлі билеріміз бар. 100 би үйрену ғой. Кейінгі би қоюшылардың билері, одан кейін әлем халықтарының билері бар. Сондықтан бұл бүкіл биді қыздар бәрін бойына сіңіру керек. Әрбір туындыны өзінің жан дүниесімен халыққа ұсыну керек. Сондықтан бұл қыздардың таңнан кешке дейінгі жаттығу бар. Әрине, оңай емес деп отырғаны солай шығар. Жұмыстарыңыз өте қиын екен, бірақ сол жұмыстарыңыздың жемісін жеңіздер деп тілеймін. Рахмет. Және Алтынай би ансамблінің ғұмыры бұдан да ұзақ бола берсін. Алда келе жатқан 40 жылдық мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. 40 жыл толған кезде тағы да келесіздер студиямызға. Басқаша құттықтаймыз. Әрине, рахмет. Ол кезде мен өзім де басқаша құттықтаймын. Ал енді достар, қазір жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан кейін Алтынай би ансамблінің өнерін бірге тамашалайық. Алыстамаңыздар.
керемет би, Асетенің басын айналып қалды ау, сонша мағыз алдыңда. Менің жағым орнына қоян кәдір. Алтынай мемлекеттік халық би ансамбліне айтар алғысымыз шексіз. Мың бұралған әдемі сұлу қыздар осындай керемет биге куә болдық бүгін достар. Сіздер де куә болдыңыздар. Сіздердің көңілкілеріңізді 100%-ға көтеріп тастады. Ал Әсет, сен кішкене есің жиып ал, иә? Қазір. Біз жарнамаға кезек бере тұрайық. Жарнамадан соң. Жаңа күннің жақсылығы көп болсын достар. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Біз эфирді ары қарай жалғастырамыз, Фириза. Жалғастырайық. Студиямызға құтты қонағымыз келіп қалды. Ендеше Әсет, билеп тұрып қарсы алайықшы. Таңғы студияның төрінде әнші Нұрбақыт Қарағай. Жайғасыңыз, Нұреке. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Бір билесек тоқтай алмай қапыз. Тоқтай алмайыз, е. Енді менің әндерім бар, билететін әндер бар. Тамаша. Одан кейін, кәдімгідей сіздердің әндеріңіз былай мойынды ғана билетеді екен, былай кәдімгідей бүкіл... Жоқ, белді де билетеді екен. Мен мойным билет, осы әнде. Сен белін жоқ қойды екен. Нұрбақыт, бүгін халықаралық би күні. Өзіңіз биге қалай бұрын балетке қатысты деп естіп едіңіз. Балетті бітіріп, гран-при жүлдегерін алған. Енді биге болғанда билейтін жерінде билейім, бірақ билеу керек болса. Кезінде жасыланға қатты сенетін басында жүрген кезде. Сол өз қатырат биді деп, да? Өзім билейін бейді. Қазір енді жалғыз алғаннан кейін билеуге тура келді. Қазір таңда сөйтіп жүрміз енді кішкене. Қазір билеп өлең айтып деген сияқты. Ой, бәрекелді. Нұреке, енді диета кезет тобынан кеткелі біраз уақыт болды. Шығармашылық қалай дамып жатыр? Шығармашылық өте керемет қарқында дамуда. Алдыға қарай ұмтылып жатырмыз. Бөлінгеннен кейін көбінесе бәсекелес дейді ғой. Артта қалып кетпейін деген сияқты нәрсемен жаңағы жарысу мәселесі болып жатыр. Данный момент қайсымыздың бір әніміз жаңа алдыға қарай шығып хит боп кетеді екен деген сияқты. Кіммен диетамен жарысып жатсыз ба? Иә, әрине. Диетаның әндері шықпай жатыр, иә? Негізі араласасыздар ма? Әрине араласамыз. Жақсы шығып жатыр ғой, оларда керемет әндер жазып жатыр қазіргі таңда. Енді бізде қалыспайық деп, енді қазір халық деген сыншы ғой, көбісі мынау Нұрбақытты айтып бөлініп кетті де артта қалып кетті ғой деген сияқты. Сонда қалмайын. Жүрегіміз айтып қалаған әндерді керемет айтып жазыртып қолдан келгенше жүректен шығартып сөйтіп енді паш етіп отқан жағдайымыз бар енді. Жұмыс жасалып жатыр. Нұрбақыт аға өзі апта сайын ән жіберіп тұрады маған. Жаңа әнім шықты. Инстаграммен бөлісіп қой деген. Сіз апта сайын ән шығарып жатырсыз ба? Кімдермен жұмыс істеп жатырсыз? Қандай студия, қандай ақын композитор? Енді мен ақын композитор болғанда мысалы қазір таңда мысалы керемет хит әндерді кейбір әншілер жаңағына пысық қой бәрі. Бірден жаңағы жұлып алады, үлгере алмай қалып жатамыз. Шетелдің әндерін айтамыз, кей кезде жаңағы ұстап үлгерген әндерді айтамыз, айтып жақсы әндер шығып қалған кезде қазақтың әндерін. Қанат Қалтай деген бір бауырымыз бар, керемет композитор, әрі аранжировщик, соның әндерін айтып жүрмін қазіргі таңда. Сол енді келген әндер бар, Нұрсұлтан жаңа Азия тобында соның әндері деген сияқты. Студияға келетін болсақ, мысалы мен Бахадыр деген бауырым бар, және де Оразалы Мақсұтов деген бауырымыз бар, және сол Қанат бауырымызға жазып тұтқан жайымыз бар. Бәрекелді, енді мынандай сұрақ. Нұреке, диета кезет тобымен коллаборация жасауға қалай қарайсыз? Ниет бар ма? Ниет бар ма? Диетамен дуэт жасауға? Бар әрине. Итакта біз сол дуэт жазайын деп жатырмыз. Екінші декабрьде, Алла қаласа, олардың үлкен концерттері болады, Дворец Республикада. Сол жерге бір ән, екі ән айтам, біреуін, по-моему, солармен дуэт айтамын қойдым екеуінде. Бір жаңа ән, біреу жаңағы Шахар Ләйләға жасадым боламыз. Диета кезет 2-ші желтоқсанда концерт береді екен. Нұреке қашан концерт береді? Аллахым бұйыртса, мен жеке шыққаннан кейін әндерімді жақсылап толтырып алайын.
арасынан бір-екі хит шықсын, хотя бір деп. Содан кейін барып концерт беретін болам, Аллах қаласа. Әндеріңізді қалай қабылдап жатыр? Қазір өте керемет қабылдап жатыр, бірақ сәл реклама жағы сәл нашарлығы болып тұр. Бірақ тыңдаған адамдар таңдай қағып десем де болады, риза жылан білдіріп, сіз өнерден кетпеңізші, диета кезеттен бір бөлініп, жаман болып қалдық, бірақ енді кетпеңізші өнерден. Сіздің жаңа әндеріңіз бізде қатты ұнайды. Әндеріңіздің бәрі жақсы деп айтып жатады халық. Жолай лебіздер. Енді жағы, жарнама жағы кішкене ақсап тұр деп тұрсыз, иә? Иә, жарнама жағы. Диета кезетпен бірге болған кезде. Жарнамамен кім айналысушы еді? Ол кезде... Жасуан айналысушы ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Ол кезде бізде диета кезет деген ат өте күшті жұмыс деп тұрды. Біз мысалы, интернет желісінде мысалы, әндерді сала салсақ болды, өзімен өзі просмотрлар артып, арғы өзі хит болып, халық сатылды. Қазір Нұрбақыт Қарағай деген атты сәл енді халық танымай жатыр. Енді мен әлі күнге дейін мысалы көрген адамдар диета кезет деп айтады. Қасымдағы жігіт қайда деді, әлі бөлінгеніміз білмейтін адамдар бар екен. Әрине. Сол енді сол Нұрбақыт Қарағай деген атты таныту керек енді алдағы уақытта. Болды, болды. Енді көбінесе таныту жағынан қарағанда, мысалы көптерінде мобилограф деп жатамыз, SMM деп жатамыз, TikTok, Instagram желісіне енді керек-керек маңызды әннің керек жерлерін түсіріп жібереді. Сонымен халық таныта бастайды. Сізде сондай бір тобыңыз бар ма? Тобым болғаны мен қазір Данияр деген бауырым бар қазір. Қасында әрі администраторым, әрі арт директорым, сол өзі мобилограф бәрін, өзі бәріне үлгеріп жүретін өте пысық жігіт. Сол бауырмен жұмыс жасап отқан жағдайым бар. Қолдан келгенше айтар, интернет желісін салып жатырмыз, енді бұлай видеоларымызды кесіп-кесіп айтар, жарнама жасап. Енді TikTok желісі арқылы да қазір жұмыс істеп жатырмыз, ол арқылы да біраз әндерім жақсы танылып нетіп жатыр енді. Просмотрлар артып деген сияқты енді. Енді сіз диета кезеттен келген кезде, алдында келгенде сұхбатыңызда айтқан едіңіз, көп нәрсені жасұлан шешетін деп, ал енді қазір үйрендіңіз ба, өзіңізге жауапкершілік алып, ұйымдастырушылық жағын реттеуді үйрендіңіз, жалпы жалғыз әнші болған қандай екен, сезінген шығар сенді? Иә, жалғыз әнші болғаннан кейін жауапкершілік, бүкіл жауапкершілік өзім мойнымда болады. Енді үйреніп қалған нәрсе ғой, бұл енді бұрыннан келе жатқан мысалы. Сондықтан маған қатты бір ауыр болып жатқан жоқ. Бір жағынан сол диета кезетте жүрген кезде танымалдылық жәрдем беріп жатыр қазір маған. Мен барынша тырысып істеп жатырмыз, айтар қолдан келгенше. Қалыспаудың жолы ғой. Енді осы күнге дейін Нұреке қанша ән жаздыңыз? Қоржында қанша ән болып қалды? Қазір бір 7-8 әнді жазылып қойды уже. Бәрін сол махаббатпен жазырттым, қалай болса солай жаза салған жоқпын. Енді жайлап-жайлап солай жүректен шыққан әндердің бәрін, жаңағы тапқан әндерімді жайлап-жайлап жазып жатырмын мен қазір. Бәрекелді. Енді жайлап-жайлап жазып жатырсыз. Сіз өзіңіздің де композиторлық қасиетіңіз бар емес пе? Ол жағы қалай болып жатыр? Енді ол композиторлық деген мен сұмдық, бірақ ауыз толтырып айтатын композитор емеспін. Бірақ енді анда-санда келіп қалады ол, мысалы жылына бірақ мәрте келіп қалуы мүмкін мысалы. Соны диктофонға дереу басып аламыз, соны өңдеп жазып аламын өзімше. Енді шығарып қойған бір-екі әндерім бар енді, бірақ әлі күн өзің шығарған нәрсеңе не уверен боласың жаңа? Бұл қалай болады екен деген сияқты. Біреу бүйтіп ұсынып тұрса, сол ұнап қалуы мүмкін ол енді. Ал өзіңдікі? Өзіңдікі болғаннан кейін кішкене мынау қалай болады екен деп ойланып қаласың жаңа. Ол бәрімізде бар енді, тек қана сізде емес, бәрімізде бар. Енді жазда қандай жоспар бар аға? Шығармашылықта, жеке өмірде деген сияқты. Жазда бұлай қысқа метражды кино түсіріп, қысқа метражды. Қазірін сондай нәрсе хит болып жатыр, қазір ұзақ киноларды YouTube-тан қарап отыра бермейді адамдар. Қысқа метражды қалып, әрі сондай әнмен, жаңағы әнмен қосып, сөйтіп шығарғым деп жүр, Аллах қаласа. Әрі әнге де жарнама болады, әрі өзіңе де жарнама болады деген сияқты. Менің ойымша күшті болатын сияқты. Керемет. Киноны түсірмекшісіз ғой сонда, иә, бір қысқа. Қысқа метражды бір 15 минуттық деген сияқты. Әндермен бірге. Иә, әндермен бірге. А идеясы қалай болады? Шығарған әндерімді тығып үлгерем арасына деген сияқты ғой. Ау. Идеясы қандай болады екен ол киноның? Идеясы болған кезде енді былай бүйтіп, біз енді
жақсылыққа шақыру, былайшыты жақсылыққа жаңағы тәрбиесі бар деген сияқты. Сон жаңа көрсеттім келеді. Қазір неше түрлі видеолар шығып кетті, аузына келген жаңағы айтып. Тәрбиелік мәні бар бір. Иә, мысалы адамды жақсы жағына қарай ой салатын керемет видео арқылы әр әнді мысалы танытып, сөйтіп үлгеретіндей сондай түсірсек па деген сондай неміз бар, ойымыз бар. Бәрекелді, Нұрбақыт. Өте керемет идея екен. Енді жоспар сол болып тұр. Кино мен әнді үйлестіру. Баяғыда индияның киноларын көрген кезде қызығушы едік. Хаттуба. Ән, кішкене ғана сюжет, қайтадан әнмен құралған. Енді, иә, қазір әнмен әндеріңізді видеомен әрлемек ойыңыз бар. Жүзеге ассын, біз күтеміз. Қызық болатын сияқты, өйткені маған қатты ұнайды ондай. Көптеген әншілер жасады осы күнге дейін, біраз әншілер менің ойымша Райым жасады, одан кейін тағы бір деген сияқты. Керемет идея. Енді біз дәл қазір жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан соң сіздің орындауыңыздағы «Бақытым менің» деген тамаша бір әнді бірге тыңдайық. Сол кесер ма? Жаңа ән ба? Жаңа ән. Енді эфирлерден ең бірінші мәрте айтайын деп тұрмын. Сол кесер. Бізде эксклюзив. Авторларын айтып кетіңіз. Оның авторы негізі түбі Апыш Сарбаз деген бауырымыздікі. Сол бауырымыздың айтқан кезім. Өзім риза болып қалдым. Ең бірінші осыдан бір 7-8 жыл бұрын жіберген болатын маған. Сол кезде қатты қызықтым ол әнге. Кейін ол Апош бауырымыз жаңа Нұрекең қатты бір жарнама жасамады оған. Сөйтіп қалып қойды. Иә, қалып қойды. Соны мен қайта-қайта сұрап 4 жыл жалынып жүріп алған әнім. Мәссаған. 4 жыл жалынып жүріп алған әннің бүгін тұсауын кеседі. 7-8 жыл бұрын шыққан ән композитордың. Композитордан, не? Енді 4 жыл бойы артынан қуаладыңыз. Осы әнді таптыңыз, қазір жаздыңыз. Иә, соны жазбаған жаңа. Сөзі Ринат Зайтовтікі екен. Иә, иә. Ой, құрметті көрермендер, бұл әнді тыңдауымыз керек. Бүгін бізде эксклюзив, бүгін бізде тұсау кесер. Алыстамаңыздар, жарнамадан соң Нұрбақыт Қарағайдың әнін тыңдаймыз. Жаздым мен мол қылып, сүйім деген сөз жазып, бақытым менің. Бақыт қосын қонар деп, махаббат шексіз болар деп, үміттенем мен сонша, бақытым менің. Сағындырған жүрегім, сөз бер алмай жүредім. Жаздым сол бір кешінде ол, сүйім деген сөз берді. Сүйдім бақытым менің Сағындырған жүрегім Сөз бер алмай жүредім Жаздың сол бір кешінде ол Сүйім деген сөз берді Мен сені сүйдім бақытым менің Жаз көктемсіз жаз болмас Әнсіз бейлеу сән болмас Махаббатсыз жан болмас Бақытым менің Қатарласып самғайын Ән жырымды арнайын Жанымда бол әрдайын Бақытым менің Сағындырған жүрегім Сөз бер алмай жүредім Жаздым сол бір кешінде ол Сүйем деген сөз берді Сүйдім бақытым менің Сағындырған жүрегім Сөз бер алмай жүредім Жаздың сол бір кешінде ол Сүйім деген сөз берді Мен сені сүйдім бақытым менің
жаздың сол бір кешінде ол сүйем деген сөз берді. Мен сені сүйдім, бақытым менің. Сағындырған жүрегім, сөз бер алмай жүрегім. Жаздың сол бір кешінде ол сүйем деген сөз берді. Мен сені сүйдім, бақытым менің. Бақытым менің деп тұр ғой. Иә, бақытым менің. Керемет сөз. Иә, керемет ән. Керемет мелодия, керемет дауыс. Керемет сол кесер. Иә. Бұрымызды мақтап. Ән хит болатын сияқты. Мен өткені керемет бір көңіл күйде болдым. Сондай бір эйфорияда биледім десем болады. Иә, бәрекелді, байқадым, Перизат жақсы біледі. Мен қосылдым. Бәрекелді, хит бола берсін, жаңа әндеріңіз көбейе берсін. Ал біз кезекті әрине Данияр Батырбай және де Гүлнара Дусматоваға береміз, достар. Привет, дорогие зажигалки, привет, да какие, а? Привет, действительно, большое молодцы, спасибо. Молодцы, такой заряд энергии передали, спасибо вам. И мы немного потанцевали и настроились на программу. Но вы, друзья мои, можете быть свободными, отдыхайте, мы продолжаем. Данияр разрешил. Ну что, доброе утро, дорогие казахстанцы, мы начинаем новый день и новую неделю вместе с программой «Тарго-студио» на телеканале «Алматы». И на этой неделе мы будем встречать уже май, представляешь? Вау. Пусть все начнется у вас легко, а день будет добрым-добрым. Но впереди много интересного. Мы продолжаем. Никуда не уходить.